Сәлеметсіздер ме оқушылар? Әдебиеттік оқу сабағын бастаймыз. 99-шы сабақ, сабағымыздың тақырыбы демалыста жайлауда. Бүгінгі сабақта өлеңге сүйеніп, оқиғаны болжайсың, жалғастырып айтасың. Бірінші тапсырма, жайлауда болып көрдің бе? Жайлау туралы әңгімеле. Иә, мен жазда жайлауда болып көрдім. Жайлау жазғы қоныс. Жайлаудың суы мол, шөбі шүйгін, маса сона, шыбын шіркей, аз жерлерден таңдайды. Қазақ елінің дәстүрлі жайлауы Сарыарқа, Атырабы мен орманды желді өлкелерде, Қазақстанның солтүстік батысында, оңтүстік шығысында Жетісу Алатауы, Іле Алатауы және Тянь-Шань тауының солтүстік оңтүстігінде болды. Екінші тапсырма, өлеңді түсініп оқы. Демалыста жайлауда. Демалыста жайлауда жүрдік інім екеуміз. Мезгілді тек ойнауда өткізбедік бекер біз. Талай өлең жатталды, талай кітап оқылды, еңбегіміз ақталды, толтырған соң олқыны. Сонда да інім мін тақты, менен көріп барлығын, тап деп қызық кітапты, қиғылықты салдыным. Үлкен бір кітап табайын, маған ерде жүр дедім, қызықтың саған талайын, көрсетейін біл дедім. Жаңа орман өкірдік, жал толқынға жармастық, қызыл жасыл гүлдердік, құсқа өрмелеп тауастық. Күнбағысты баптадық, бұлбұл үнін тыңдадық, жер асылын ақтарып, аралаудан тыңдадық. Табиғаттың кітабын алуан сырлы осындай оқыған сайын бұданың ыстық тартар осылай. Зафар Әлімбай. Үшінші тапсырма, өлеңге сүйеніп, ақын ойын жалғастырып әңгімелеңдер. Жаңа орман көрдік, не көрдік? Жайлау көрдік. Жал толқынға дармастық, оқыға ойластыр. Біз жазғы демалыста жайлауға бардық. Жайлауда көл бар, көлдің толқындары қатты. Күнде көлге барып шомылдық, балық ауладық. Қызыл жасыл гүлдердік сипатта. Жайлаудың гүлдері өте әдемі, қош, исті, жұпа шашып тұрады, ауа түрлі түсті. Төртінші, құзға өрмелеп тау астық сипаттар. Жайлаудағы жылқылар әдемі, күшті қоңыр қайратты. Бұлбұл үнін тыңдадық. Қалайша? Оқиға ойластыр. Жайлаудың жанында орман бар. Орман өте әдемі, ішінде алуан түрлі құстар бұл. Жаныңа өткенде бұлбұлдың даусын естуге болады. Даусы өте жағымды.